Жол ақысын төлемейтіндерді бейнекамера аңдып отырады. Астана осында пилоттық жобаны қолға алды. Қоғамдық көліктер жарақтандырылса, автобус паркі әркімге жем болмай, әрі кондуктор іздеп әуреге де түспейді. Мамандар тіпті билет алмағандар ғана емес, полицияға кәнігі қылмыскерлерді де тауып береміз деп отыр. Астанада автобустарда жол ақысын төлеудің жаңа тәсілі енгізіліп жатыр. Сол арқылы билетсіз жолаушыларды азайтып, қауіпсіздікті арттырып, қызмет көрсету сапасын жақсартпақ. Бұл әзірге бір ғана автобусқа енгізілген жүйенің қалай жұмыс істейтінін бірге көрейік. Мамырдың 2-сінен бастап елордадағы нөмірі 24-ші автобуста жолаушылар осылай кірген бетте бейнекамераға түсіріліп жатыр. Әр аялдамадан қанша адам кіргені және қоғамдық көлікте жалпы қанша жолаушы бары таблодан шығып тұрады. Бұл ақпарат көлік бақылау департаментіне түседі де төлем туралы мәліметтерді салыстыруға көмектеседі. На каждом автобусе әр автобуста 3-тен 5 камераға дейін орнатылып, борт компьютеріне жалғанады да, роутер және кабельмен байланыс жасалады. Соның арқасында адамдар аялдамадан кіріп шыққан сәтте-ақ жолаушылар ағымын бақылауға мүмкіндік пайда болып, сәйкесінше ақы төлемегендер анықталады. Жалпы елордада қоғамдық көлікте жол ақысын төлеудің бір емес бірнеше әдісі бар. Соның өзінде автобусқа кіргеннен төлем жасамаған жолаушыларға бетпе-бет келеміз дейді бақылаушы. QR-мен оплатамен төлейді болмаса, картаны валидация жасайды. Қазіргі таңда бізде қаламызда банковский картамен де төлеуге болады. Даже пассажирлардың интернеті болмай қалатын болса, Bluetooth арқылы да төлеуге болады. Төле алмайтын жағдай жоқ. Барлық жастай жасалған төлейтін адамға жол ақысын. Жыл басынан бері 268 мың адам жол ақысын төлеуден жалтарған. Алайда тек 10933 жолаушыға әкімшілік хаттама жазылыпты. Ал жаңа жоба іске қосылса, ешкім назарсыз қалмайды. Тіпті қоғамға қауіпті адамдарды да әшкерлеуге болады дейді мамандар. При правильной интеграции с базами данных преступников қылмыскерлердің базалық мәліметтермен дұрыс интеграция жасалса, бет әлпетінің сәйкестігіне қарай полиция департаменті мен өзіміздің диспетчерлер бөліміне күдікті жайлы ақпарат жіберіп, қылмыскердің де жолын кесуге болады. Бейне аналитика жасалып жатқалы жол ақысын төлемеген 2000 жолаушы анықталған. Алайда бұл әзірге тек пилоттық жоба болғандықтан адамдарға айыппұл салынбады. Мөлдір Молдағали, Диас Қобланбаев, 24 KZ.